Ал, мәссаған, Франклин, ұсталдың ба? Міне, мен, шайтан Ларри, сені өзімнің түрмеме қамап қойдың. Енді сен ешқашан да мына жақтан шыға алмайсың. Мәссаған, достар, ема, болса, мына жақта бізді шайтан Ларри өзінің түрмесіне салып қойды. Ема, болса, мына жақта шынымен де лава ағып жатыр ма? Базар жоқ, мына шайтан Ларри шынымен де жаман екен. Мәссаған, болса, шынымен де үйіме бара жатқан кезде мына шайтан Ларри жердің астынан шығып, мені осындай лавасы бар түрмеге қамап қойды. Ема, керек болса, мына жерде шынымен де лава ағып, барлығы да быт шығып жатыр ғой деймін. Сонда осы шайтан Ларридің түрмесі ме? Мәссаған, болса, мына жаққа шыққанның өзінде осы жақта лавада күйіп кетемін ғой. Так, мәссаған, шайтан Ларри, мені жібер, не үшін мені қамап қойдың? Е, жабозын, Франклин, мен, шайтан Ларри, сені түрмеге қамап қойдым. Енді сен осы жақтан ешқашан да шыға алмайсың. Ема, керек болса, мына шайтан Ларри шынымен де бізді осылай өзінің түрмесіне алып қойды. Бірақ біз, Франклин, қайтсек те, осы жерден шығып кетуіміз керекпіз. Так, давайте. Мәссаған, болса, мына жақта осындай стрелка бар. Қазір осы түрмеден қашып кетіп, шынымен де осы шайтан Ларрині тазайын жатқызатын боламыз. Әйтпесе шынымен де бұл өте зұлым екен. Қазір енді давайте мына жерден қашып кетейік. Так, мәссаған, болса, мына жақта осындай вентиляционный труба бар екен. Ал, так, кеттік. Ема, керек болса, мына түрмесі неткен үлкен. Қазір біз енді осы жақтан қайтсек те, қашып кетуіміз керекпіз. Так, давайте, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де мына жақта көптеген адамдар да қамап қойған екен. Сонда мені ғана емес, мына шайтан Ларри басқа адамдарды да түрмеге қамап қойған сияқты ғой деймін. Қазір енді осылармен бірігіп, мына шайтан Ларрині сазайын жатқызатын боламыз. Әйтпесе ол өте зұлым. Мәссаған, болса, шынымен де жаман екен. Так, давайте, кеттік. Қазір енді осы жерден қашып кетіп, мына түрмесінің бәрін быт шығарып тастайтын боламыз. Так, давайте, кеттік. Ема, болса, мына шайтан Ларри шынымен де зұлым сияқты ғой деймін. Ал, так, мәссаған, достар, ема, болса, мына жақта шайтан Ларри жүр ғой. Қазір бізді ұстап алатын болса, шынымен де мына котелға салып, бізді жеп қоюы мүмкін. Мәссаған, болса, мына қазанның ішінде лава ма, бір нәрсе бар ғой деймін. Мәссаған, болса, ема, мына қазанның ішінде бір адам жатыр. Так, давайте, кеттік, қаштық, қаштық. Мәссаған, болса, мына шайтан Ларри біздің артымыздан келе жатыр. Ема, болса, мына неткен зұлым, басына осылай от шығып бара жатыр. Ема, керек болса, шынымен де мына қазанға бір адамды салып жеп қойған сияқты деймін. Мәссаған, болса, қазір бізді ұстап қоятын болса, мына шайтан Ларри бізді жеп қоюы мүмкін. Ал, Франклин, қаша бер, қаша бер, бірақ бәрібір де мына түрмеден қашып құтыла алмайсың. Себебі мен, шайтан Ларри, осы түрменің бастығымын. Мәссаған, достар, мына бізді қашамайды дей ме? Жарайды, енді біз қазір қайтсек те, осы жерден қашуымыз керекпіз. Әйтпесе былай тұра беретін болсақ, ол да бізді осы қазанға пісіріп жеп қоюы мүмкін. Так, давайте, кеттік. Мына жақта дәретхана сияқты деймін. Мәссаған, болса, мына жақтың бәрі осылай шайтан Ларридің ғимараты екен. Так, давайте, кеттік. Мәссаған, болса, мына жақта от шығып жатыр ғой. Ема, керек болса, мынау шынымен де шайтан Ларридің кәдімгідей мықты түрмесі сияқты деймін. Так, қазаны лопатадан алып, мына жермен қазатын боламыз. Ал, так, кеттік. Мына күрекпен шынымен де мына жердің бәрін қазып тастап, осы түрмеден қашатын боламыз. Сөйтіп осы шайтан Ларри біздің артымыздан қуаламайтын болады. Мәссаған, достар, ема, керек болса, мына жақта шынымен де лава болып жатыр. Так, давайте, кеттік, мына жерден қашайық. Әйтпесе мына шайтан Ларри өте зұлым. Мәссаған, болса, шынымен де қазір бізді ұстап алатын болса, осы қазанға салып, бізді пісіріп жеп қоюы мүмкін. Так, давайте, кеттік. Қазір мына жерден былай секіріп, шынымен де осы мосттан да өтейік. Әйтпесе былай қалатын болсақ, шынымен де бізді ұстап алуы мүмкін. Так, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, міне, осының аузына кірдік. Қазір енді осы жерден былай секіру керек сияқты деймін. Мәссаған, болса, мына жақта лава мен шипы тұр ма? Қазір мына жерге құлайтын болсақ, шынымен де бізді есіп тастауы мүмкін. Так, достар, мәссаған, болса, мына жақта бір лавадан жасалған шар кетіп бара жатыр ғой. Так, давайте, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, қазір мына жерді күтуіміз керекпіз. Әйтпесе былай өте беретін болсақ, осы шардың астына түсіп қаламыз. Так, мәссаған, болса, мына кәдімгідей шайтан Ларридің осындай үлкен түрмесі бар екен. Ема, болса, енді осы жерден қашуымыз керекпіз. Қайтсек те, қашпайтын болсақ, шынымен де мына Ларри бізді қазанға пісіріп жеп қоюы мүмкін. Так, давайте, күтейік мына жерден осындай шардың өткенін. Ал, так, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де мына түрме неткен үлкен. Так, ондай болса, қазір мына жаққа барайық. Мәссаған, болса, мына жақта осындай қазан тұр ғой. Ема, болса, мына Ларри сонда қазанға бір адамды салайын деп жатқан сияқты деймін. Так, давайте, кеттік. Қазір бізді көрместен бұрын мына жерден қашып кетуіміз керекпіз. Мәссаған, мынау бізді көріп қойды ғой. Ема, болса, қазір мынау бізді көріп, осы қазанға салуы мүмкін. Так, давайте, кеттік. Мына кнопканы басып, шынымен де мына жерден қашайық. Ал, так, кеттік. Мәссаған, болса, мені ұстай алмайсың, мен қазір сенен қашып кетемін. Мәссаған, болса, мынау Ларри емес сияқты деймін. Сонда осы Ларридің адамы сияқты. Так, давайте, кеттік. Енді қазір осы жақтан былай секіріп, шынымен де мына түрмеден қашып кететін боламыз. Ал, так, давайте, кеттік. Қазір мына шайтан Ларри мында келместен бұрын осы түрмеден шығып кетуіміз керекпіз. Әйтпесе ол бізді ұстап алатын болса, шынымен де жаңа қазанға бізді пісіріп жеп қоюы мүмкін. Мәссаған, сонда осы шайтан Ларри адамдардың барлығын мынандай қазанға салып жейтін сияқты деймін. Так, давайте, кеттік. Ема, болса, мына жақта шынымен де осындай үлкен жер бар екен. Так, ема, болса, мына жақта осындай энергетик бар екен. Қазір мына энергетикті ішіп, шынымен де өзіме күш алып, мына паркурден өтетін боламыз. Ал, ондай болса, кеттік. Мәссаған, болса, қазір мына шайтан Ларридің түрмесінен қайтсек те, қашатын боламыз. Ал, так, мына жерден былай секіріп, шынымен де осы паркурден де өтетін боламыз. Сөйтіп келесі испытаниеден былай қашып кететін боламыз. Так, давайте, кеттік. Мәссаған, болса, міне, секіріп өттік. Так, давайте, кеттік, кеттік. Ема, болса, мына астында лава бар екен. Егер құлайтын болсақ, бізді күйдіріп тастауы мүмкін. Так, мәссаған, болса, міне, өтіп кеттік. Енді қазір осы баспалдақпен мына төбеге мінетін боламыз. Ема, болса, шынымен де мына түрме неткен үлкен. Мына жерден қашу үшін шынымен де осы Ларридің көзін құрту керек сияқты деймін. Әйтпесе ол Ларри өте зұлым, шынымен де бізді ұстап алып, қазанға пісіріп жеп қоюы мүмкін. Так, мәссаған, болса, шынымен де мына жақта осындай түрме бар екен. Так, қазір лестницаны мында қойып, мына жерден өту керек сияқты деймін. Так, мына жақта уже Лестница дайын тұр ғой. Мә, содан кейін осында бекер әкелдім ба? Так, давайте, кеттік, мынаны ашайық. Қазір мынаны ашпайтын болсақ, мына жерден былай көтеріле алмаймыз. Ал, так, кеттік, кеттік. Мә, содан кейін міне, өтіп кеттік. Енді қазір біз келесі жерге баратын боламыз. Так, достар, мә, содан кейін мына жақта шайтан Ларри тұр ғой. Так, мына жерге қашуымыз керекпіз. Давай, кеттік, кеттік. Е, мә, мына жақта осындай вентиляция бар екен, бізді итеріп жатыр. Бірақ біз қазір қайтсек те, қашуымыз керекпіз. Әйтпесе мына шайтан Ларри ана жерде тұр, қазір бізді ұстап алып, жеп қоюы мүмкін. Так, мә, содан мына жақта осындай шипі бар, қазір құлайтын болсақ, бізді өлтіріп тастауы мүмкін. Так, кеттік, кеттік. Енді қазір осы жақтағы баспалдақпен төбеге көтеріліп, мына жерден де қашып құтылатын боламыз. Так, мына жақта осындай есік бар екен, бірақ есіктің ар жағында ештеңе жоқ. Так, қазір мына трубаның үстінен былай секіріп, шынымен мына жерден де былай өтетін боламыз. Ал, так, кеттік. Мә, содан міне, өтіп кеттік. Енді келесі жерге бара берсек болады. Так, қазір мына жерден былай секіріп, шынымен де осы жақтан да былай өтетін боламыз. Так, мына жақта пар шығып тұр ма? Қазір осы пардың бәрін жабу керек сияқты деймін. Ол үшін мына кнопкалардың бәрін басу керек. Так, қазір мына вентильді былай басып, шынымен де мына жерде екінші вентильді былай басатын боламыз. Ал, так, кеттік. Е, керек болса, мына жақта шынымен де осы шайтан Ларридің түрмесі кәдімгідей өте зұлым сияқты деймін. Мына жерде лава бар, барлығы да осылай күйдіріп жатыр. Е, керек болса, шынымен де барлығы да жердің астына орналасқан сияқты деймін. Мына жерден шығу үшін шынымен де жердің үстін қазып шығып кету керек сияқты. Әйтпесе былай қалатын болсақ, бізді шынымен де қазанға пісіріп жеп қоюы мүмкін мынау шайтан Ларри деген. Так, давайте, кеттік. Енді мына жерден былай секіріп өтейік. Так, мына жақта осындай паркур бар екен. Қазір мына жерден де былай секіріп, шынымен де осы вентиляцияға кіретін боламыз. Так, давай, кеттік. Мәссаған, көрсем, мына жақта шынымен де Ларриді көріп тұрған жоқпын, бірақ шайтан Ларри бізді алдымызда күтіп алатын сияқты деймін, себебі ол бағана бізді ұстап алған жоқ. Е, болса, мына түрмеден қашу үшін осы шайтан Ларридің көзін құртуымыз керекпіз. Так, мәссаған, мына жақта осындай вентиляция бар екен, қазір мына жерден секіру сияқты деймін. Ал, так, кеттік. Мәссаған, көрсем, мына жақтан былай секіріп, шынымен де осы жақтан да былай өтуіміз керекпіз. Так, давай, кеттік, кеттік. Мәссаған, көрсем, міне, өтіп кеттік. Так, қазір мына жерден былай секіріп, шынымен де осы испытаниеден өтуіміз керекпіз. Әйтпесе өтпейтін болсақ, бізді ана шайтан Ларри ұстап алуы мүмкін. Так, мына жақта осындай баспалдақ бар екен. Так, кеттік, кеттік. Осы баспалдақпен мініп, қазір төбеге көтерілетін боламыз. Так, достар, мәссаған, көрсем, мына жақта бір қазан тұр ғой. Е, майк болса, мына қазанға түспеуіміз керекпіз. Әйтпесе қазанға түсетін болсақ, мына шайтан Ларри бізді ұстап алуы мүмкін. Так, давайте, кеттік. Мәссаған, көрсем, мына қазанның ішіне түсетін болсақ, бізді мына шайтан Ларри ұстап алуы мүмкін. Так, қазір мына жаққа секіріп, так, достар, мына қазанға түспеуден басқа амалым қалмады. Так, мына жақта осындай ағаш бар екен, қазір мына жерден былай секіріп, шынымен де осы жерден былай өтетін боламыз. Ал, так, кеттік, кеттік. Енді келесі жерге баратын боламыз. Так, достар, мәссаған, болса, мына жақта шайтан Ларри жүр ғой деймін. Е, болса, қазір шайтан Ларри бізді ұстап алуы мүмкін. Так, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, мына жақта осындай аспазшы шайтан Ларри бар екен. Қаштық, қаштық. Мына аспазшы шынымен де осы қазанға адамдарды салып жейін деп жатқан сияқты деймін. Так, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де қазір мына жақта базуканы алып, мынаны былай көзін құртатын боламыз. Так, кеттік. Мәссаған, болса, қолына осындай таба албаған, қазір бұның көзін құртатын боламыз. Ал, аспазшы шайтан Ларри, мәссаған, болса, қазір сені осындай базукамен ататын боламын. Е, болса, мынаның шынымен де жаны көп екен. Қазір бұның көзін құртпайтын болсақ, шынымен де бізді жеп қоюы мүмкін. Так, мәссаған, болса, е, болса, мынаның шынымен де жаны көп қой, базар жоқ. Қазір бұны атпасамыз керекпіз. Так, мәссаған, болса, шайтан Ларри, қазір сені осылай көзін құртып тастайтын боламыз. Е, болса, достар, міне, атып тастадық қой, базар жоқ. Мына жақта шынымен де осындай қазан тұр. Мәссаған, болса, қазанның ішіне түсетін болсақ, қазір шайтан Ларри бізді шынымен де жеп қоюы мүмкін. Так, давайте, кеттік. Енді келесі жерге баратын боламыз. Мына жақта шынымен де осындай шайтан Ларрилар көп екен. Енді осы жақтан қашпайтын болсақ, ол бізді жеп қоюы мүмкін. Так, мына жерден қазір былай секіріп, е, болса, мына шынымен де горка сияқты деймін. Мына жақтан ұшып кеттік қой, базар жоқ. Мына жақта шынымен де лава бар екен, қазір чуть мына құлап кетуші едік. Так, мына жақта осындай баспалдақ бар, қазір осы баспалдақпен төбеге көтерілу сияқты деймін. Так, кеттік. Мәссаған, болса, енді қазір төбеге көтеріліп, осы түрмеден точно қашатын боламыз. Так, мәссаған, болса, біз шынымен соңына шейін келіп қалған сияқтымыз ғой деймін. Так, достар, мәссаған, болса, мына жақта осындай вентиляция бар екен, қазір енді осы жерден былай өтуіміз керекпіз. Мәссаған, болса, шынымен де мына жақта лазерлер бар, бірақ қазір лазерден де былай өтетін боламыз. Так, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де мына лазер бізді күйдіріп тастауы мүмкін. Е, болса, чуть болмағанда жаңа күйіп кетейін деп қалып едім, бірақ қазір біз осы жерден былай өтетін боламыз. Ал, так, мәссаған, болса, міне, өтіп кеттік. Ал, ондай болса, кеттік. Енді біз келесі жерге бара берсек болады. Так, мына жақта шынымен де былай платформа қою керек сияқты деймін. Қазір мына жерде осы темірлерді алып, мына жерге былай қоятын боламыз. Қазір мына біреуінің өзі жеткілікті сияқты, себебі біреуді былай үш рет қолданса болады. Ал, так, кеттік. Енді қазір мынаны алып, мына жерге қойсақ болады. Так, мынаны кішкене алысырақ қояйық, әйтпесе құлайтын болсақ, мына өткір заттарға құлап түсеміз. Сөйтіп шынымен де мына түрмеден ешқашан да қашып құтыла алмаймыз. Ал, так, кеттік. Мәссаған, болса, шынымен де біз соңына шейін кетіп қалған сияқтымыз ғой деймін. Так, достар, мына жақта шайтан Ларри бізді күтіп тұр ғой. Е, болса, үстіне осы робот костюм киіп алған. Қазір мен шайтан Ларридің көзін құртуым керекпін. Әйтпесе ол шайтан Ларри шынымен де бізді ешқашан да жібермейтін сияқты. Сондықтан да қазір бар күшімізді салып, осы шайтан Ларридің көзін құртатын боламыз. Ал, ондай болса, кеттік. Қазір базуканы алып, мына қолына атып, шынымен де қазір бұның көзін құртатын боламыз. Ал, шайтан Ларри, мәссаған, болса, қазір сені атып тастайтын боламын. Е, болса, мынаның шынымен де жаны көп екен, бірақ қазір мына қолын чуть болмағанда құлатайын деп қалдық. Так, давай, кеттік, кеттік. Мәссаған, болса, міне, шынымен де бір қолын сындырдық. Так, почти сынып қалды. Так, міне, точно енді сындырдық. Так, мәссаған, болса, мына шайтан Ларри емес сияқты деймін, мынау басқа біреу ғой. Е, болса, сонда шайтан Ларри мына жаққа басқа біреуді жіберіп, өзі мені күтіп отырған сияқты деймін. Так. Так, давайте кеттік, мынаның көзін құртайық, әйтпесе қазір шайтан Ларри бізді ұстап алуы мүмкін. Так, мә саған көрсе, мынаның шынымен де жаны көп екен, бірақ қазір мынаның қолын атып, шынымен де бұның көзін құртатын боламыз. Ал мә саған көрсе, ема, керек болса, бұны қазір атып тастап, былай көзін құртатын боламыз. Так, мә саған көрсе, міне, достар, атып тастадық қой. Ема, керек болса, мына шайтан Ларридің адамның көзін құрттық. Енді осы түрмеден қаша берсек болады. Мәссаған, достар, мына жақта полицейскийлер тұр ғой. Ема, керек болса, қазір мына жақтан шығатын болсақ, олар бізді ұстап алуы мүмкін. Так, давайте кеттік, қазір осы базукамен мына жақ барайық. Егер бізді ұстап алатын болса, мына базукамен олардың барлығын көзін құртатын боламыз. Так, давайте кеттік, міне, базуканы алып алдым. Енді шынымен де мына жақтан қаша берсек болады. Так, кеттік, кеттік, кеттік. Мына жақта шынымен де осы полицейскийлер бар екен. Қазір ұстап алатын болса, бізді атып тастауы мүмкін. Ал, достар, міне, бүгін біз осындай шайтан Ларридің түрмесінен қашып құтылдық. Енді мен өзімнің үйіме бара берсем болады. Міне, достар, видео соңында келіп жетті. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк және подписка кнопкасын басуды ұмытпа. Ал ондай болса, сау болыңыздар.